Кіл мұқтыда, кім мұқты? Қарағанды облысының полиция департаментінде қазақша күрестен ашық турнир өтті. Жарысқа әртүрлі салмақ дәрежесінде 90-нан астам спортшы қатысты. Толықырақ келесі бейне материалды. Наурыз мерекесі қарсаңында қаламызда қазақ күресінен ашық турнир өтті. Өткізу орны Динамо базасы. Турнирге облыстың әртүрлі полиция бөлімшелерінің 90-ға жуық қызметкері қатысты. Қатысушылар салмақ бойынша бөлініп, 6 санатта өнер көрсетті. Құрметті жарысқа қатысушылар, бүгін біз үлкен жарысқа түскен тұрмыз. Бұл қазақ күресі деген біз үшін өте қасиетті спорттың түрі. Өздеріңізге белгілі, бұл күресте тек қана жүрек күш емес, қайсарлықты, еріктілікті талап етеді. Сондықтан мен бұл ойлаймын, ең мықтыны мықтысы іріктеліп шығады. Барлықтарыңызға сәттілік деймін. Жарысымыз оңды болсын, келе жатқан наурыз құтты болсын. Қазақтың күресі дами берсін. Турнир нәтижелер бойынша Нариман Тұтқышев пен Шыңғыс Ізмұханов, Ардақ Кәкімов және Болат Сапар жеңімпаз атанды. Бұлардың барлығы полиция департаментінің қызметкерлері. 100 келіден астам салмақта Динамо барысы белбеуінің егері Саманта Амантай болды. Жалпы командалық сынақтарда ұлттық ұлан сарбаздары қола жүлден жеңіп алды. Екінші орынды облыс полиция департаменті оқу-жаттығу взвод алса, жарыстың алтыны мен жеңімпаздар кубогын облыс полиция департаменті собор қызметі еншіледі. Барлық жеңімпаздарға грамоталар, кубоктар және бағалы сыйлықтар табыс етілді. Ерке Әлібек Болат, Николай Шевлев, 5-ші арна.